Жоқ. Ту, шөлдеп кеттім. Аға! Аға! А, Накөз, не болды? Не болды, Накөз? Аға, аға, маған су әкеп берші, шөлдеп кеттім. Пожалуйста. Ә? Өзің құя алмайсың ба? Не, Райана, құймашы. Мен саған слуга емеспін ғой. Ну, пожалуйста. Бір-ақ рет құйып беремін. Сосын өзің құясың, болды. Ну, ағам ұйықтап қалды. Ана, алып кет. Ал. Давай, Лена, өзің алып кет. Давай, тез, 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 тұр, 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 пойдем, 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 хотя бы құйып бердім, болды. Өзім алып кетсейші. Первый и последний раз, на. Со льдом әкеліп берсе, бүгін күн ыстық қой. Нифига себе твои намерения, а? Ай. Ана қызым жемей ма? Ладно. Рахмет, конечно. Құйып берейін, құйып берейін. Дай, дай. Ну, в принципе, тағы бір кішкентай. Ладно. Фух, вроде болды. Со льдом, міне. У, рахмет. Все, мен өзім комнатаға кеттім, достармен ойнаймын. Мен мазалама, түсіндің ба? Мгм. Все, давай. Кет, кет уже. Ойбай, кет, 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 алып. Ай, енді ойнасам болады. A few moments later. Аха. Ту, қарным ашып кетті ғой. Аға, аға! Раяна, не болды тағы? Менің қарным ашып кетті. Маған шарики или печенье алып келіп берші, пожалуйста. Ойбай, жоқ, алып келіп бермеймін. Аяқ қолым бар ғой, өзім барып тұрып алсайын. Жоқ, ну пожалуйста. Жоқ, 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 жоқ. Сен ше, если что, люксовый гостиницада емессің, Раяна, мен саған слуга болмаймын. Бағана и так саған су құйып бердім. А давай, мен как будто гостиница боламын, а сен мен служанка боласың. Служанка? О, жоқ, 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 все, давай, давай. На деньги. Что? Бірақ если что, служанка емес. Просто слугамын. Служанка емес, мен қызым емеспін, что. Все, давай кеттік. Не істеймін? Бірінші печенье келіп, сосын ақша беремін. Мына 13 тысяч. Ага. Міне. Рахмет. Все, если что, тағы приказдар күтемін. Достар, күшті екен. Ту, ыстықтап кеттім ғой. Аға, аға. Я, госпожа, не қалайсыз? Мен ыстықтап жатырмын. Так, верен мен былай істе. Өзім дайын. Ай, ана, ақшаңды алыңыз. Я на такой не согласился. Ақша не істетпейді. Сол ғой. Шешем ба? Өте жақсы деп ойлаймын. Ақша үшін бәрін істейді Зейін. Раяна, қалай, принцесса? Күшті болып отыр ма? All inclusive гостиницамыз біздің. Все, рахмет, Краснодар. Все, дальше приказать күтемін. Мама, это мен ақша төлеп жатырмын ғой. Сен де бір нәрсе Зейінге айтсай, чтобы он точно істеді. Потому что менде уже жақта 12, ой, 12, о, жоқ, 11 тысяч вроде. Да? Иә. Менің пожеланияларыма да бересің ба ағаңа ақша? Мгм. Қазір күшті бір желание ойлап табу керек қой, иә, оны Зейін жасайтын болса. Мә, достар, осының астына сіздер қандай пожелание айтатын едіңіздер, комментарийға жазып кетіңіздер. Ал мен пока ойланайын онда, потом айтамын. Мгм. Ал достар, а сендер бірінші тіркеліңдер. Че, мен ойлап таптым. Давай Зейін маған массаж істеп береді, а то жұмыстан шаршап келдім, арқам бәрі ауырып жатыр. Я Соған ақша точно, бересің ба? точно. Я давай. Иә, Зейін. Иә. Маған массаж істе, Раяна саған ақшасын төлейді. Давай. Мә, рахат ай, Раяна, как хорошо осындай челлендж ойлап тапқаныңа. Видео вообще күшті. Мә, Зейін, молодец. Че за это, Манон? Потому что массаж это долго. Массаж это дорого? Да. Ойбай, достар, массаж жасатқан қымбат екен. Ну ладно, иә. Қолым сындырайын деп отыр. Вот, шашатын. Давайте, мои бабки-бабки, гоните. Я говорил один Манон. Это что такое? Манон, массажға. Конечно. Что-то дорогой массажист екен, иә? Массаж всегда был дорогой. Дорогие друзья, рахмет. Байсың ғой, Зейін. Бай, ну, конечно. Кофеге апарса бізді бүгін. А? Кофеге. Нифига себе, өзім ақшаны сен. У Зена уже 12 тысяч, а бізде только один чоник. Мә, желание айтсай. Бір желание орындатайық та. Менде күшті идея бар, бірақ саған керек па, керек емес пе, білмеймін. Айтшы. Саған күшті наряд таңдап қою керек, Зейін. Королевский. Принцесса. Давай. Давай, айтамыз да? Иә. Шақыр. Аға, аға, аға. Ой. Не, сен бізді естімеген сияқты болып тұрсың? Желание не естідің ба? Я естідім. Королевский наряд. Дети, раз келем. Қандай ақ таңдап келеді екен енді? Не айғайлап отырсың, артыңда тұрсың? Әдет па? Привычка. Қазір көреміз, достар, қандай киім таңдап береді екен Раянаға. Астына комментарийға баллмен жазып кеттіңіздер, иә, 10-нан 10, 10-нан 8 деген сияқты, иә. И обязательно, достар, лайк басыңдар, колокольчик басыңдар и тіркеліңдер. Иә. И комментарий жазыңдар, обязательно. Қандай балл бересіңдер маған. Ал достар, енді мама мен и Раянада бір ақ чоник қалды. Так что солардың енді бір ақшаны алып кету керек. Последний ақшаны. Міне, оны біз, как вы помните, последнее желание, ол был королевский наряд. Міне, мынандай наряд тауып алдым Раянаға. Қараңдар, еще и розовая резиночка. Давайте енді Раянаға көрсетеміз. Сосын Раянаға қалай көрінетінін сендер обязательно осы видеода көресіңдер, достар. Давайте кеттік, енді Раянаға осыны кигіздірейік. Дайынсың ба, Райбас? Иә. Ну вот, держи. Әдемі ба? Ұнады ма? Киіп көрсетесің ба біздің подписчиктерге? Өзім қолымда кеттіңдер, сосын мен шақырасың. Хорошо, Раяна, кел, киіп көреміз, иә. Бір, екі, үш. Опа! Вау! Раяна, принцесса болдың ғой, кәдімгі мультиктағыдай. Достар, бантигін қараңыздар Раянаның. Артқа қарашы, күнай. Прическаң да принцессалардікіндей болды ғой, на көз. Зейін, Раяна дайын, көресің ба? Ұнады ма, Райкүнай? Иә. Қалай? Вау, принцесса болды ғой, достар. Иә, принцесса болды. Вау! Зейін, молодец, шафердің рөлін күшті атқарып шықтың. Күшті болады екен гостиницада жұмыс істесең негізі. Сен бүкіл ана нелердің, клиенттердің пожеланияларын орындай алады екенсің. Жұмысқа кіргіземіз ау деймін сені, иә? Иә. Давай. Ал, достар, давайте енді осы видеоны бітірейік. Аяқтаймыз. Сендерге ұнаса, лайк басыңдар. Комментарий жазыңдар. Тіркеліңдер обязательно. Я с вами слежу. Обязательно колокольчикті басуға ұмытпаңдар, достар. И пока-пока, достар. Обязательно мен көйлегім. Обязательно балл. Қойып кетіңіздер, иә, балл қойып кетіңіздер Раянаның көйлегіне. 0-дан, ой, 1-ден 10-ға дейін, иә. Нет, Достар, достар. Достар, 100-ге дейін. Давайте оны 100-ге дейін. 100-ге дейін. Достар. Қараңыздар, достар, фламинго, күшті мынандай летний көйлек. Осыған сіздер баға қойып кетіңіздер. Полностью образын Зейін дайындады. Иә. Пока пока. Достар, да, пока пока. Пока.